баршаға сәлем. Бүгінгі Headliner бағдарламасынан көретіндеріңіз. Сая Оразғалиева күйеуімен не үшін ажырасты? Ағайынды Төлеповтардың жалғыз қарындасы ұзатылды. Жартылай жалаңаш денесін көке көрсеткен Мерей Әбілева ата-анасын қаржылыққа аттандырмақ. Роза Әлғожа кезекті еңбек демалысын Еуропада өткізуде. Сая Оразғалиева бірінші күйеуімен ажырасуының себебін түсіндірді. Актриса бір кездері дәрігерлердің өзіне бедеу деп диагноз қойғанын, соған қарамастан бүгінде үшінші перзентін күтіп жүргенін айтты. Ажырасқан кезде ұлым бір жаста болған, менімен татуластыруға тырысқан кезінде аздап араласып жүрді. Одан кейін болды. Өкінішке қарай еркекке әйел керек болып тұрғанда ғана бала керек деген пікірмен келсем, деген Сая Оразғалиева тұңғыш ұлы Радмирдің әкесімен араласпайтынын ашық айтты. Сөзінше дәм тұзы жараспай екіге кеткен соң олар заңды түрде мүлікті бөліспеген. Мен оған пәтерді қалдырып кеттім. 21 жасымда намыс қой, бірақ кедей болдым. Кейін ойлана келе алиментке өтініш бердім, бірақ ол төлемей жүрді. Онда тым болмағанда баладан бас тартуын сұрадым. Ондай жағдайда жалғыз басты ана ретінде қандай да жеңілдіктерге ие болып пәтерге кезекке тұрар едім. Бірақ ол көнбеді. Не баламен араласпады, не бас тартпады. Ақырында 2 жыл соттасып құқығын шектедім. Қазір алимент төлейді, бірақ балаға ешқандай құқығы жоқ, дейді Сая Оразғалиева. Жаныма ластым, жаныңа асықтым. Сен талай жасыттың, қарымды тасыттың. Тек қана жаным ғашықпын, ғашықпын, ғашықпын. Бір өзіңе ғана, тек өзіңе ғана. Төлеповтер әулетінде үлкен той. Артур мен Асылханнан кейінгі үйдің кенжесі Айдана күні кеше ұясынан ұзатылды. Дүбірлі тойға қатысқан әртістер желіде қызықты кадрлармен бөлісті. Қос актердің қарындасы болғанымен көпшілік Айдананы белсенді блогер ретінде таниды. Бойжеткеннің инстаграм парақшасында 55 мыңнан аса оқырманы бар. Күйеу жігіт те бұл саладан алыс емес. Желідегі ақпаратқа сенсек, Ринат Исаев кәсіпкер видеограф. Жуырда ол Айданаға үйлену туралы ұсыныс жасаған, ал осыдан 2 күн бұрын қызға құда түсіп сырғасы салынды. Ал күні кеше Алматы мейрамханаларының бірінде ұзату тойы өтті. Қуанышты кешке Қайрат Нұртас, Кәмшат Жолдыбаева, Ғазірет Қажымұқан, Еркебұлан Дайыров сынды әртістер қатысқан. Ал 2 жас ұзату тойға дейін заңды және мұсылманша некелерін қидырып үлгеріпті. Жастар арасында аса танымал блогер Мерей Әбілева әкесінің туған күнінде оған ерекше тосын сый жасап қуантты. Желі жұлдызы өзіне өмір сыйлаған ата-анасына мектеге қаржылыққа жолдама сыйлаған. Ол ата-анасын қуантқан сәтімен инстаграм парақшасында бөліскен. Перзентінен мұндай жолдаманы күтпеген ата-ана қатты таң қалып, оған өз алғысын айтты. Осылайша әкем 76 жасында Алланың үйіне шақырту алды. Аллаға сансыз шүкір деп жазды желі жұлдызы. Желі қолданушылары блогердің игі ісіне тәнті болып, оған жылы лебізін білдірген. Нағыз үлгі болар қыз, жарайсың, жап-жас болып осындай сыйды тарту етіп жатырсың, әркімнің қолынан келе бермейді, ата-ана разылығын алған перзент бақытты. Осылай жақындарыңды қуантқанға не жетсін, қандай керемет әкеңіз мүлдем бегені көрініп тұр, көпшілікке үлгісің, Мерей деп жазуда көпшілік. Қазақстандық танымал әнші Роза Әлғожа Еуропаға саяхат жасап, желіде демалысы қалай өткенін көрсетті. Өнересі Испания, Италия және Франция елдерінде болып, әсем жерлерді аралаған. Роза Әлғожаның Еуропаға аттанғаны туралы инстаграм парақшасынан белгілі болды. Эстрада жұлдызы кезекті демалысынан фото және видео бөлісіп, саяхаты қалай өткенін көрсетті. Ал демалысқа ұлымен бірге барған. Олар алдымен Франция астанасы Париж қаласына тоқтап, артынан Канныға жол тартқан. Сонымен қатар Роза Әлғожа Италия мемлекетінде де болыпты. Оған қоса әнші өзінің асқақ арманын орындап, Рим қаласын өз көзімен көріп қайтқан. Соңында анасы мен баласы Испания еліне аттанған. Жұлдызды отбасы Барселонаның ең әсем жерлерін тамашалап, қызықты демалыс өткізген. Мазалап мені саң сұрап, көзімнен жаңбыр тамшылар. Ғажайып мөлдір сәттердің бәлкім куәсі осы ән шығар. Ал енді
шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Көптен күткен Аққұбалар биопеясының премьерасына Ана де Армас жалғыз келген жоқ. Кубалық актриса Мэрилин Монро рөлін сомдаған Бен Аффлектің бұрынғы ғашығы Қызыл кілемде Брэд Питтпен бірге жүрді. Брэд әрине белгілі себеппен келді. Басты себеп оның фильмде продюсер болып жұмыс істеуінде еді. Актер тұсаукесерге бантик тағылған қара пиджак пен ақ жейде қара адидас кроссовкасын киген. Голливуд қазір жас актрисаның мансабының көтерілуі туралы жарыса айтып жатыр. Сонымен қатар актриса бұған дейін де ең танымал туындыларда төбе көрсетті. 2022 жылдың ақпан айында 24 жастағы бизнес-вумен және реалити-жұлдыз Кайли Дженнер мен жұбайы рэппер Трэвис Скотт екінші мәрте ата-ана атанды. Ерлі-зайыптылар жанкүйерлерге жаңа туған ұлдарының есімін бірде айта қоймады. Алайда тарап кеткен қауесеттер мен талқылаулардан кейін нәрестеге қасқыр деген ат қойылғаны белгілі болды. Көпшілік сәбидің есімін енді біле қойғанда жас ата-ана салмағы ауыр есімнен бас тартты. Американдық The Sun дереккөзінің хабарлауынша Кайли мен Трэвис бұл есім нәрестеге сәйкес келмейтінін мойындады. Сіздер берген түсініктемелер мен ақпараттарға сәйкес біздің ұлымыздың есімін енді қасқыр емес деп түсіндірді Кайли өз әңгімесінде. Бұл есімнің нәресте үшін тым ауыр екенін енді ғана түсіндік. Сонымен қатар біз осы атаудың соңғы уақытта жиі қойылып жатқанын да байқадық. Атын өзгерту туралы пікірлерге Кайлидің жұлдызданасы Крис Дженнерге сыйға тартқан Кайли Косметикс Крис Коллекшн шектеулі макияж сұлулық топтамасының шығуы себеп болған. Қыздар косметиканың жаңа тамшысын ғана емес, сәбиге жаңа есім беруге уәде беріп жанкүйерлерін қызықтырды. «Біздің сіздерге жарқын дүние көрсеткіміз келеді», деді Кайли жанкүйерлеріне TikTok желісінде. Ол коллекция Кристидің мартини стакан ұстаған, ағартылған шашы бар керемет суретінен шабыттанғанын түсіндірді. Топтамада көзге арналған патчтар, ерін қарындаштары жиынтығы, көз бояуы палитрасы, ерінге арналған сарысу және бет палитрасы бар. 31 жастағы модель Эмили Ратаковски күйеуінің опасыздығының салдарынан 5 жылдық некеден кейін ажырасып жатыр. Ерлі-зайыптылар арақатынастары туралы ешқандай түсініктеме бермеді. Бірақ кеше Эмили экс-жұбай туралы айта отырып, некесін бұзғанын ресми түрде растады. Рас, жұлдыздың жанкүйерлері әлі де ештеңе түсінбей абдырауда. Бойжеткен өмірінде тағы да жаңа кездесулер мен жарқын таныстықтардың болатынын жасырмады. Модель өзінің мәлімдемесін TikTok-қа жазып алған. Бұдан өзге де дүниелерді ескермегенде Эмили патриархаттық жүйе махаббатқа орын қалдырмайды деп мәлімдеді. «Мені енді кім алады деп те ойламаймын. Егер ендігі ер адамым да осындай опасыздыққа баратын болса, мен өзімді қалай сезінемін» деп модель өз сөзін қорытындылады. Бейнежазбаның соңында сәнбике өзінің TikTok әлеуметтік желісіндегі 1,6 миллион жазылушысынан өзін тастап кетпеуін өтініп, жақын арада бейнежазбаның келесі бөлігін көруге шақырды. Осы қарқынмен Ратаковски жуырда ажырасқан әйелдерге арналған арнайы курсын ашып қалуы әбден мүмкін. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз, сондай-ақ Instagram-дағы Айбұлақ Кетсіби парақшасына жазылуды да ұмытпаңыз. Осы және өзге де қызықты жаңалықтарды арнамыздан тамашалаңыздар. Ұлжан Айнақұлова, аяулым Шопан, арнайы хедлайнер.